Ақышты апай, мен бүгін қасиетті әз Наурыз мерекесі келіп жетті елімізге. Бұл күн күн мен түннің теңелген күні дейді. Күн жылынып, жер жасылданып, бір жер жаһанның бәрі бір көк жылылыққа ие болатын мезгіл. Жалпы осы Наурыз мерекесі осы тәуелсіздік алған жылдардан бері тойланып келе жатыр ғой. Наурыздың сіздердің замандарыңызда, сіздердің дәуірлеріңізде бұл мереке болды ма жалпы? Бұл мереке әлде тек тәуелсіздік алған жылдардан бері ғана тойланып келе жатқан мереке ме? Біз бүгін келіп отырған жыл басы 14-ін осы өңір көрісіп бастайды. Ерте тұра бір-бірінің үйіне, үйші өз бір-бірімен құшақтасып көрісіп, бір жасын құтты болсын. Жаңа жылға іліктік, жаңа жылға шықтық, аман есен қыстан шықтық. Көктем келе жатыр, жер не оянып жатыр. Міне әз Наурыз келді деп сөйтіп құшақтасатыны біздің бала кезімізде осы біздің өлкеде болды. Бірақ сонша тойлауға мүмкіндік болмады біздің ұлттың. Әжелеріміз сонау бабалардан қалғанды армандап отыратын. Бүгін киілмеген киім тұл жақсыңды киіп шығып, соны ауаға шығар, желпіндір. Ол жатпау керек сандық түбінде немесе бір жерде. Соның бәрін жарқыратып, мына күннің көзіне көрсету, сол көктемді қарсылау, ол ұлы мереке деп қабылданды. Әттеген айы сол біздер өскен кезде бұның барлығын діни, ол жерде бата, біреулер Құран оқиды, бауырсақ жасайды. Бұл діни мереке деп тыйым салған. Сол тыйым салу арқылы Наурыз бүгінгідей тойланбаған. Тек әйтеуір әр жерде өздерінше атап өтіп, оған үлкен мән берілген жоқ, үкімет тарапынан, үкіметтік деңгейде тойланған жоқ. Көрісет, көріскендер, көріспегендер, көріспейді, содан ұмытыла бастады. Оны тіпті біреулер мән бермейтін болды. Себебі жаңа жылдың бірінші қаңтары күні аяз ата күтеді, соныменен ақшақар келеді, жаңа жыл басталады, сол той бүкіл даланың да ұлттың да тойына айналып кетті. Ал ол Наурыз дегенде міне оның ішінде дін жүреді деп соның бәріне тыйым салған болса керек. Міне сол мінекей егемендік жылдарының басы, егемендік деген ұлы сөз. Бұл енді ата бабаның армандағанының өзі сол, егеменді күрескеннің өзі сол, өзінің салтын сақтағысы келді, еркін болғысы келді. Мінекей соған жеткелі алғашқы бастап осының көп нәрсесін үйретіп қайта жаңғыртқан ол кездегі мәдениет министріміз болған Өзбек Әлі Жәнібек. Ол коммунистік партияның мүшесі бола отыра өзінің бабалардың дәстүрін сақтап, тарихтың бәрін біліп оқып жүреді екен ғой. Ұлыс оң болсын, ақ мол болсын деген сөзді біз айтқан жоқпыз. Сол кісі сол тарихтан алып шығып айтқызды, үйретті. Содан кейін бабаның киіз үйін тігу, оны тігуді білмейтіндер болды. Киіз үй дегенді құра алмайтындар болды. Киіздің бәрін жинап тастаған жоқ, оның оюлары жоғалды, оның барлық шаңырағы жоғалды, керегесі жоғалды, оны жасайтындар жоғалды. Міне сөйтіп бабалардың керемет ғажайып дәстүрлі салты, қол өнері, өтін жиған ғасырлап әлгіндей байлығы солай жоғалып бара жатты. Міне бүгін шүкіріміз бәрі қайта тірілді, бәрі келе жатыр орнына. Бүгін бізде киіз үйдің қасиетін, оның жер сілкінсе де құламайтынын, оның бүтін даланың, ұлы дала ұрпағының қамқоры болғанын, көшуген қайлы екен, бәрін тарих дәлелдеп келе жатыр ғой. Сол үйден өсіп өнген біздің ата-бабалар батыр десең батыр болды, шыныққан десең шыныққан болды, суыққа да төзімді болды, ыстыққа да көмісті болды. Ал киіз үйдің ішінің ауасы ол енді барып тұрған ғажайып нәрсе болған, оны енді зерттеушілер де айтатын шығар. Міне сонда өмір сүрді біздің бабалар. Сол киіз үй бүгін, Наурыз бүгін құрылып жатыр, Қазақстан ел болып тойлап жатыр. Әлі де дамыта түсу керек сияқты, әлі де көп нәрсесін толтыру керек сияқты. Бір күн тек осы март айында 14-ті біздің жақ көрісіп тойлап, дастарханға жаңағы көжесін беріп, қуанып құшақтасып, содан кейін далада бір концерт өткізіп жауып тастамау керек. Бұны Наурызды осыны тағы да күтіп,
бұл Наурыз біздің ұлттық төл мейрамымыз екенін насихаттап айтып, жас ұрпақтың санасына сіңіру керек. Өйткені бұл мейірімнің мерекесі. Бұл жай әншейін күл ойнап бүйтіп кетіп қалатын емес, мейірім мерекесі. Бұнда не үйретеді? Бірінші, бауырмалдық үйретеді, кешірімшілдік үйретеді, бір-біріне дәм беруді үйретеді, дастархан ашық болсын деп үйретеді. Ал дастархан арқылы қазақ ұлтының бүкіл әлемге дархандығы тарап отыр қазір. Содан сақталып келгеннің өзінде қалғанның өзі таралып отыр. Кез келген жолшыға дәм бер дейді. Осыны ұрызда үйретіледі оның бәрі. Кез келген қонаққа дәміңді бер дейді. Дәміңді ұсын, ақ көжіңді, ақ дәміңді бер. Міне осының барлығы бұл. Адамзат тәрбиесіне керек нәрсе бұл. Бұл тек мереке үшін керек емес. Адамды тәрбиелейтін мереке. Адамды тәрбиелеуге керек. Бізге қазір не жетпейді? Бізге қазір мейірім ғой жетпей тұрған. Бір-біріне деген адамның мейірімі, қайырымы жетпей тұр. Мысалы, байығандардың өзі мейірімсіз болып баратыр ма? Баратыр. Бұрылмайтын бол. Басқа да осыны естімегендер қатыгез болып бара ма? Қатыгез болып баратыр. Міне осы мереке арқылы ұрпағын тәрбиелеген ғой біз бұл. Оны көрген бала жаңағы ата бабасының дәстүрін қайталаған ғой. Міне сол бала мейірімді болған ғой, қайырымды болған ғой. Осыны армандаған, яғни ғасырлап тарихқа кіргізген мереке ғой. Ойлап жасалған нәрсе. Сондықтан әр жылдың басы, әр табиғаттың құбылысы, қыстың жұлдызы өшіп, жаздың жұлдызы туады дейді. Оны астрономдар айтатын шығар, шынында солай болса керек. Одан былай қарай күн көзінің шуағы молаяды. Міне осының барлығы зерттелген ғой. Ендеше бізге не деді? Бұл қазақ деген көшіп жүрген надан, оның мерекесі жай әшейін діни, олар ештеңе білмейді деген сайып, оны бүгінге дейін ұрпақты осылай алып келді. Енді біздің бүгін егемен алғалы, ел болғалы осы наурызымызды дұрыс тойлау әрбір үйдің міндеті қазір. Әрбір үй тойлау керек, әрбір ұжым тойлау керек, әрбір басшы тойлату керек, айту керек. Осы арқылы ұрпақты тәрбиелеу керек. Мейірімге, қайырымға, бір-біріне деген дәм беретін туыстыққа. Көшпелі мәдениеті ол төрт түлік мал ғой. Осы төрт түлік малы қаншама тағамын, дәм, ас ауқатын осы төрт түлік малдан айырды. Киімі болсын, баспана жабдықтары болсын, жалпы барлығы осы қазақтың өмірі төрт түлік малмен тікелей қатысты болды. Жалпы осы ұлыстың ұлы күні қарсаңында дастарханға қойылатын тағамдар да осы ақ тағамдар. Оның ең басты белгісі Наурыз көже. Жалпы осы Наурыз көжені жасау технологиясы туралы өзіңіз айтып өтсеңіз. Алдымен осылай ақ ұсынады келген қонаққа. Қонақ болсын, көші болсын. Сол күні үйге кім кіреді, осы ақ ұсынады. Өйткені ең қасиетті тамақ ақ қазақтың, ол малының сүті, сүттен жасалған тағамның бәрін ақ дейді. Яғни аққа ауыз дейді, ақ бер дейді. Тіпті ұшпан емес, жыланға да басын ақ құй дейді. Қазақтың енді осындай салты бір ақ көңіл, ақ тамаққа беру. Мына көжені дайындайды оған. Көжеге бірнеше нәрсе қосады. Оның мақсаты көктемгі шаршаған мына адамға қуат болсын дейтін шығар, көп нәрсе қосады. Соны шу арқылы біраз витамин дейміз ғой, соларды алатын болса керек денесі. Және өте пайдалы ғой негізі көже дегенде. Өз басым біздің үй жазда ішеміз шөл дегенде көже ішеміз. Оны сұлыдан жасаймыз, тарыдан жасаймыз, күріштен жасаймыз, әртүрлі дақылдан жасаймыз. Сондықтан бүгінгі көженің ішінде жаңағы күріш бар, перловка бар, енді қазір солай атаймыз ғой. Яғни бидай, сосын түрлі дәндердің ұсындылары бар, бірнеше түрі бар. Ол әрі қою, әрі жақсы, қадымғы сол көженің өзінші сенде тойып қаласын. Оған және мінекей қазы қосады. Қазыны мен бүгін жағдайда мына бөлік кесіп қойып отырмын. Мына соны жеп отырып,
жейіп отырып ішуге болады. Көже. Иә. Себебі бүгінгі таңда кейде біреуге ішінде қап-қара қазы жүрген ұнамай қалуы мүмкін. Кішкене біздің балаларымыз қазір кірпияз болып кетті ғой. Осы өзімнің бір немерем бар. Осы деп қабағын түйіп, мынау не ішінде жүрген деп сөйтіп отырады, соған орай кейін кезде қазыны қосатын кейбір нәрселерді осылай бөлек те беремін. А кейде бір осылар ұнайтады ау деген үлкендерге кесіп қазы қосып, қазының майын қосып бересің. Ол бір енді кәдімгі дәмді тамақ болып шығады. Көже пісірудің енді оның да өзінше өнері бар. Жақсы дақылдар жақсы пісу керек, ішінде дәмді болу керек. Міне осындай бірнеше түр болған айран, қатық қосылғасын, сол бірнеше түр болып есептеледі. Ол 7 ма, 4 па, 5 па, онда тұрған жетеңі жоқ. Әйтеуір 7 түрлі тамақ деп айтады. Кейде ол осыған қосып қыстағы соғымның шекесін пісіріп, қасына қосып, мұйын жеп отырады үлкен кісілер. Бұрын мен біз үлкен болдық, сөйтіп мұйды бөлісіп жейміз, құйқаны жейміз. Бұның барлығы сол ертеден келе жатқан дәстүрді қайта жаңғыртқан түрі. Наурыз туралы, наурыздың тарихы туралы біраз нәрсе біліп қалдық деп ойлаймыз. Сонда да енді осы наурыз тойы қарсаңында барша қазақстандықтарды, осы әсіресе жастарды осы наурыз мерекесі қарсаңында құттықтап, бір тілегіңізді білдірсеңіз, соңына қарай бір өзіңіздің наурыз туралы өлең жырыңызды арнасаңыз. Наурыз мерекесімен енді мен өз басым тек танитындар емес, бүкіл қазақ даласының, бүкіл қазақ баласының, бүкіл адамзатты құттықтауға дайынмын. Өйткені осы біздің елдің тұрғындарының барлығы аман тыныш болсын бірінші, аспанымыз ашық болсын дейміз. Бізге де қазір не керек? Бізге тыныштық керек. Тыныштық. Өйткені біз егемендігімізді нығайтуымыз керек. Біз экономикамыз жөндеуіміз керек. Азғантай жылдағы жаңарып жатқан қазақ даласын жаңғырту керек. Жастарымызды білімде өсіру үшін тыныштық керек. Мына жоғымыз түгенделіп, жаңағы өлгеніміз келіп, өшкеніміз жанып демекші, сөйтіп отырған жағдайда егемендікке қолымыз жетіп, ана тілімізді сөйлеп, өз мерекемізді тойлап, өз киімімізді киіп, сондай бір басты көтеріп, барлық ұлтпен теңесіп отырған кезде жаңағы Біріккен Ұлттар Ұйымына да мүше болды. Біз әлемнің барлық түкпірінен қазір Астана болып хабар тастап отырмыз. Біз қазір анау бүтін саяси шешілетін мәселені әкеліп, Астанамызда қарап отқан елге айналып отырып, сол кезде ол бізге керегі тыныштық. Мен тыныштық тілеймін. Мен құттықтайын бұл мерекемен. Барша біздің республика тұрғындарын түгелдей құттықтаймын. Тілімізді үйреніп жатыр. Дәстүрімізді үйреніп жатыр. Біздің дәстүр салтымыздың өте ғажайып екен, мойындап жатыр. Не деген дархан ұлт, кез келген танымайтын адамға дастарқандағы дәмін береді түгелдей дейді бізді. Міне қазақтың осы дархандығы. Сондықтан осы ұлы дархандығы, ұлы даланың, осы қазақтың осы қасиеті дамысын, жоғалмасын, ұрпақ аман болсын. Мен барлық Қазақстан халқын, барлық адамзатты ұлы наурыз мерекесімен құттықтаймын. Шын жүректен бақыт тілеймін. Әрбір үйге, әрбір үйдің шаңырағының асты шаттыққа толсын. Той көбейді қазақта, тойласын қазақ. Көптен той көрген жоқ қазақ. Менің ғасырымның өзінде қиналып тойлады соғыстан кейін. Тойларын өткізе алмады, бір баласының тойын жасап бере алмады. Қазір енді кредит алып той тойлап жатыр қазақ. Бәлкім оны да кішкене жинақталар. Қадыр ағам айтқан, қазақ деген осы әлгі дүние мен малыңды оңды-солды шашу үшін жинайтын қазақ осы құда бол деп қинайды. Сөйтіп қазақ тойлап жатыр. Наурыз үлкен той. Бұл да бүкіл дала тойлайтын той. Бүкіл ата бабаның тойын балалары жалғаған ұлы той. Мен осы тоймен барша қазақстандықтарды, барлық ұрпағымды шын жүректен құттықтаймын. Бақытты болыңдар, аман болыңдар. Енді наурыз жайлы өлең жазған әрине. Құлақта алыс ғасырлар бойы қалды ызың. Жыл басы деген жалғыз үн, қадырыңды ұқпай, кетіп ек тәңір танымай. Сен келіп қайта жолықтың бізге наурызым. Сен қажет болдың біздерге, қанағат таппай,
көктемің түгіл күзденде, мейірімнен күдер үзгенде, күлкісі аздау тірліктен қажыған шақта біз шықтық сені іздеуге. Басыу білмей, асылға қатыгез болған қария түгіл жасыңда, темір адамдай жүрегі салқын ғасырға сендей бір мейрам керек те болды аурасында. Далама әкел рысқыт, ақ пейіл жандар, ақ дәмін сыйлар туыстық. Көктеммен бірге мейірімдей менің қалқымның өзіммен келсін тыныштық. Мұт болып кетіп қинадың күндік той дебен, өмір бойына жиғаның үйреткен сенің үлкенді кіші сыйлауын, бабамның салтын, анамның тілін сақтаған жасай бір ұлы мейрамын.